Үндістанның Керала штатындағы шіркеулердің бірінде жарылыс болып, бір адам қаза тапты. Тағы 23-ші жарақат алды. Оқиға Кочи қаласының шетінде Йогва куәгерлері дінін ұстанушылардың жиыны өтіп жатқан кезде болған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша жиынға 2000-нан аса адам келген. Алдын ала тергеуге қарағанда қолдан жасалған бомба іске қосылған. Алайда жарылысты кімдер ұйымдастырғаны белгісіз.